Қонақтар мен қатысушылар, Маңғыстау облысының тұрғындары арасында өтетін шахмат турниріне қош келдіңіздер. Біздің бүгін осы компаниямен әріптестігімізді 30 жылға толып жатыр. Бұл үлкен жетістік. NCOC Chess Cup шахмат турнирі компаниямыздың еліміздегі спорт пен мәдениетті қолдауға және де өсіп келе жатқан жас ұрпақты тәрбиелеуге қосқан үлесі екенін атап өткіміз келеді. Бір кісілік қолдаған Маңғыстау облысының әкімшілігіне, Қазақстан шахмат федерациясына, Ақтау қаласының әкімдігіне және де Дебют шахмат мектебіне алғысымызды білдіреміз. Компания NCOC организовала шикарнейший турнир. Участвую первый раз. Дочь моя играет в шахматы, она же меня научила. Хочу пожелать всем участникам удачи. Желаю всем участникам хорошей игры. Настрой, конечно, такой боевой. Будем стараться побеждать. Очень хочется, чтобы в Мангистауской области также проходили такие шахматные турниры. Я играю в шахматы уже 3 года. Мне нравится турнир, то что я играю с сильными соперниками и можно набираться опыта. Маған өте ұнайды шахматпен айналысу. Бірақ чемпион болу үшін өте көп тренировка жасау керек. NCOC компаниясының атынан бүгінгі қатысушыларға және үміткерлерімізге үлкен додада сайыста бірінші орын алуға тілектеспіз. Тек оларға сәттілік тілейміз. Мне очень понравился этот турнир, прошел на высочайшем уровне. Я всем рекомендую заниматься шахматами.